Баршаңызға қайырлы күн достар. Менің арнама қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен жасалу өте оңай, құрамы қарапайым заттардан тұратын мужской каприз атты салаттың рецептісімен бөлісетін боламын. Құрамына піскен ет, қайнатылған жұмыртқа мен картоп, ірімшік, бір бас пияз қажет болады. Ең алдымен біз пиязымызды маринадтап аламыз. Ол үшін осылай пиязымызды өте ұсақтап, майдалап турап алып, таза құрғақ ыдысымызға салып, үстінен дәміне қарай жарты шай қасық тұзымызды және де бір шай қасық уксусымызды салып, үстінен қайнап тұрған ыстық суымызды құйып, осылай жақсылап араластырып аламыз. Ендігі кезекте салаттың құрамына бізге піскен ет қажет болады. Піскен етімізді осылай ұзынша көлемде соломка етіп барлығын біркелкі турап аламыз. Сонымен қатар бізге үккіштен өткізілген картоп қажет болады. Картопымызды үккіштің өте майда көзінен осылай барлығын қажетінше өткізіп аламыз. Біздің салатымыздың құрамына қайнатылған жұмыртқа қажет. Жұмыртқамызды да дәл видеода көріп отырғандарыңыздай, оны да ұзынша етіп турап аламыз. Және де бізге үккіштен өткізілген ірімшік қажет болады. Осылай барлығын дайындап алғаннан кейін ыдысымызға 16 диаметрлікке қойылған кальцомызды қойып, үстінен алдын ала турап алған етімізді салып, осылай қасығымыздың көмегімен басып шығатын боламыз. Осылай барлығын тегістеп алғаннан кейін үстіне дәміне қарай майонезімізді құйып, тағы да қасығымыздың көмегімен осылай майонезі біркелкі болып жағылғанша тегістеп шығамыз. Дәл осы майонезіміздің үстінен алдын ала маринадтап алған пиязымызды оны да осылай бір тегіс етіп қойып шығамыз. Пиязымыздың үстінен келесі кезекте үккіштен өткізілген картопымызды да саламыз. Міндетті түрде әр қабатына шамалы тұз себуді де ұмытпаңыздар. Келесі кезекте дәл осы картопымыздың үстінен тағы да майонезімізді жағып, қасығымыздың көмегімен тегістеп шығамыз. Құрамына қосатын еттің орнына тауық еті немесе шұжықты да қолдансаңыздар болады. Міне осы майонезіміздің үстінен келесі кезекте алдын ала турап алған жұмыртқамызды да осылай төсеп, оны да осылай қасығымыздың көмегімен баса отырып тегістеп аламыз. Дәл осы жұмыртқамыздың үстінен тағы да майонезін молырақ қып салып, оны да тегістеп алып, ең соңында алдын ала үккіштен өткізілген ірімшігімізді салып, тағы да қасығымыздың көмегімен баса отыра тегістеп аламыз. Дәл осы салаттың толық құрамын төменде описаниеда жазып қалдыратын боламын. Рецепт ұнаса, каналыма тіркеліп, лайк басып, және де өз пікіріңізбен бөлісе кетуді ұмытпаңыз. Міне, осылай кальцомызды алып, енді өз қалауларыңызша бетін жаңғақпен әсемдесеңіздер болады. Дәл осы салат жаңғақпен дәмі өте керемет үйлеседі. Менің әрбір салған видеомды жіберіп алмас үшін каналыма тіркеліп алуды ұмытпаңыз. Назарларыңызға үлкен рахмет. Келесі видеода жолыққанша сау болыңыздар.